Ядролық гамма-резонанстық спектроскопиясының негіздері пәні бойынша екінші дәріс тақырыбы серпім энергиясы. Қарастыратын сұрақтар: шығару және жұтылу сызықтарының формасы, серпімге жұмсалатын энергия, сызықтың доплерлік кеңеюі. Қоздырылған ядролардың үлкен жиынтығын қарастырып, уақыт бойынша олардың санын өзгеру заңын табайық. Дн тең болады минус W көбейтілгі nt dt. Сәйкесінше nt функциясы n0 көбейтілгі e минус wt. Мұнда n0 деп тұрғанымыз t 0-ге тең болғанда бастапқы уақытта қоздырылған ядролардың саны. W көбейтілген nt dt бұл минус dn t уақыт бой қоздырылған күйде болған және одан кейінгі dt уақыт ішінде негізгі күйге ауысқан ядролардың саны. Сәулелендің IT қарқындылығы уақыт бірлігінде шашыраған гамма кванттардың санына пропорционал болады. Сонда IT пропорционал минус dN бөлінген dT тең болады W көбейтілген N0 көбейтілген E минус WT. Сәйкесінше IT функциясы ол I0 көбейтілген E минус WT. Сондықтан гамма кванттың шығару процесі үзіліссіз процесс болады, бірақ ядролардың саны көбейгенде осы процесс өшіледі. Экспоненті заңдылығымен азаятын амплитудасы және гармоникалық жиілігі бар электромагнит толқынды қарастырайық суретте. Егер де t 0-ден тең немесе үлкен болса, онда ft тең болады f0 көбейтілген e минус дельта t косинус омега 0t. Омега ол дельтадан анағұрлым жоғары болса, мұнда дельта ол W бөлінген 2 немесе G бөлінген 2H өшілу коэффициенті. Мұнда электромагнит толқын амплитудасының уақыттың тәуелділігі және оның спектральдік тығыздығы. Осы толқын амплитудасының комплексі спектрлік амплитудасы немесе Фурье бейнесі F I омега тең болады. Нәтижесінде ол F0 бөлінген 2 көбейтілген жақшаның ішінде дельта минус I омега минус омега 0 бөлінген омега минус омега 0 квадрат қосу дельта квадрат қосу дельта минус I көбейтілген омега плюс омега 0 бөлінген омега 0 минус плюс омега квадрат плюс дельта квадрат. Мынандай жағдай, яғни омега 0 дельтадан анағұрлым жоғары болғандықтан E тең болады H омега және E 0 тең болады H омега 0 теңдіктерді ескере отырып, және де омега ол омега 0-ге пропорционал жиіліктерінде спектрлік тығыздықты жиілікті спектрді алуға болады. Сонда нәтижесінде не бойынша абсолют шама бойынша квадрат f i омега тең болады. Нәтижесінде ол мынандай шамаға келеді: пи көбейтілген f0 квадрат көбейту h квадрат бөлінген 2-ге көбейтілген w l e функциясы. Ядроның қоздырған күйі экспонентті заңдылығымен ыдырайтын болғандықтан сәулелендің энергетикалық сызығы және шығару ықтималдығының тығыздығы Бретт-Вигнер формуласымен немесе Лоренц функциясымен сипатталынады. Бұл Лоренц функциясы мынандай түрде, және де мұнда нормалау шарты орындалады. Сонда мына жерде сонда суретте көрсетілгендей сәулелендің энергетикалық сызығының формасы немесе пішіні деп айтамыз. Әдетте гамма кванты жұтылуы және ядроның былайғы өзгеруі екі стадияда ядроның құрама күй арал күй ретінде салынады. Өтетін процесс деп қарастырылады. Гамма квант жұтылғаннан кейін пайда болады қоздырған күй, ол тау H бөлінген G уақыт өмір сүріп ыдырайды, және ядро гамма квант шығарып немесе конверсиялық электронды шығарып негізгі күйге ауысады. Бірінші жағдайда құбылыс гамма кванттық резонанстық шашырау немесе резонанс флуоресценция деп аталады. Е энергиясы бар гамма кванттардың резонанс жұтылу шашырау процесі омега сигма е резонанс жұтылудың шашыраудың қимасымен сипатталынады. Сигма е қимасы бұл түскен кванттық бағытына перпендикуляр қиманың ауданының бірлігіне келетін бір ядромен е энергиясы бар гамма кванттың резонанс жұтылудың шашырау ықтималдылығы. Яғни бұнда сигма е ол сигма 0-дің несі
функциясы сигма 0 бұл резонанстық жұртылудың шашыраудың максималық химасы. Резонанстық жұртылу үшін сигма 0 тең болады мынадай формада. Және де резонанс шашырау болған кезде сигма 0 мынадай болады. Яғни көріп отқандай мына айырмашылығы мына жерде осы жақшаның ішіндегі мына жерде 1 бөлінген 1 қосу альфа, мына жерде 1-ші дәреже, мына жерде 2-ші дәреже. Мұнда альфа, лямбда бұл гамма квант толқынының ұзындығы. Егер гамма кванттың әсерінен алғашқы күйден соңғы күйге, яғни ground excite күйге ауысудың ықтималдылығы радиациялық еніне пропорционал екендігін ескерсек, онда осы келтірген екі формуланың өзгешін түсінікті болады. 19-ші формула, 20-ші формула. Шашырау процесіне кері ауысудың x ground ықтималдылығы осы еніне пропорционал болады. Ал гамма кванттың жұтылу процесіне шоктың әлсіреуі ретінде қарастырылған тек бірінші стадиясы маңызды. Біз барлық ауысуларды резонанс жұтылудың максималдық қимасы шамамен 10-16 дәреже барын болады. Мысалы, 57-ші темірді алатын болсақ, осы ядро үшін біз барлық ауысу үшін сигма 0 ол 2,156 көбейтілген 16 дәреже бар. Бұл қима резонанс энергиясы бар монохроматты сәулеленуге сәйкес теңеді. Егер түскен сәулені W спектраль үлестірімге ие болса, онда байқаланатын эффектілер сәулені сызығының нормалауын ескеретін болсақ, нормалау шарты эффектив қиманың анықталады. Сигма эффектив ол интеграл сигма е көбейтілген W де. Барлық энергетикалық спектрде ем энергияға дейін, ем ұлына е0 қосу е3-ке мен жоғары түскен сәуленің қарқынының тұрақты дегенде, яғни егер де е осы ем шамадан төмен болса, кем болмаса, онда 1 бөлінген емге тең, немесе W е ол е 0-ге тең, егер де осы ем шамадан артық болса. Жұтылудың эффектив қимасы мынандай болады. Сигма эффектив тең болады π бөлінген 2 көбейтілген г бөлінген ем көбейтілген сигма 0. Сонымен сәуленің тұтас спектрін пайдалануға мүмкіншілік жоқ. Себебі бұл жағдайда эффектив қимасы өте аз шама болады. Мысалы, г тең болады 10-9 дәреже электрон вольт және ем тең болады 14 дәреже электрон вольт болғанда олардың Г және ЕМ қатынасы 5 көбейтілген 10-13 дәреже. Өте кішкентай шама. Тежелілік сәуле шығарудың қарқындылығы жеткіліксіз, бірақ та синхротрондық сәуленің спектрін қолдануға болады. Мезбауэр эффектісі тәжірибелерінде ядроларды қоздыру үшін қоздырылған күйде орналасқан теңбе-теңді ядролар шығарған сәулені қолданылады. Бұл жағдайда егер шығару сызығы мен жұту сызығы табиғатының ені бар Лоренцтік формаға ие болса, және оларды орталар бір-біріне сәйкес келсе, онда жұтылудың эффектив қимасы осы сызықтардың 0-ге тең агрументтегі үйірткі интегралының шамасына тең. Екі бірдей Лоренцтік сызықтардың үйірткісі 2 есе кеңейтілген ені бар Лоренц функциясы болып табылады. Сондықтан эффектив қима келесі формаға анықталады. Салыстырып қарасақ, алдыңғы форма сигма эффектив тең болады сигма 0 бөлінген 2. Серпіген жұмсалатын энергияның шығыны және сызықтың доплер кеңеюі. Шынында шығару және сызықтары бір-біріне салыстырмалы түрде қарастырғанда ығысуы мүмкін. Мысалы, М массасы бар және Е0Н ауысу энергиясы бар, еркін тыныштық қалпында қозғалмай тұрған, яғни ядромен гамма кванттың шығару процесін қарастырайық. Мына тыныштық қалпында тұрған және гамма квант шығарған кезде импульс пайда болады, гамма квант ұшып шығады да және оның кері қарай қозғалады ядро. Сонда қарастырылған жүйе үшін импульстің және энергияның сақталу заңдары орындалуы тиіс. Сондықтан 0 тең болады минус p қосу π гамма және де е 0 тең болады π квадрат бөлінген 2m плюс е гамма. Жаңа екінен қарастырып жатырмыз. Дейінгі ядроның дейінгі және кейінгі импульс және энергиясы. Мұнда p үлкен бұл гамма квант шығарғанда кейінгі ядро импульсінің шамасы. Сонда е гамма және p гамма бұл гамма кванттың энергиясы мен импульс шамалары. Гамма кванттың энергиясы ядролық ауысудың энергиясынан кем болады. R тең болады
E0 минус E минус E0 тең болады. Мына не өзгерісі жасаған кезде E0 квадрат бөлінген 2 mc квадрат. Яғни гамма квантты шығарғанда ядро энергиясының R бөлігі серпуге жұмсалады. Соның нәтижесінде ядроның шығару сызығы R шамаға энергиялы аз жағына ығысады. Дәл осындай серпу энергиясы гамма квант резонансты жұтылу кезінде еркін тыныштықта орналасқан ядро беру тиісті. Сол жағдайда жұту сызығы үлкен энергиялы жаққа R шамаға ығысады. На суретте көріп отқандай, біздерде жаңағы E0, егер де ешқандай резонанс болмаған жағдайда, ығысу болмаған жағдайда сызықтар осындай неде орналасатын кезде, бірақ та серпуі бар, сондықтан E0 минус R ығысады да, ал жұтылу кезінде E0 плюс R жұтылу сызығы осы шамада осы неде орналасады. Еркін тыныштықтағы 57-ші темір ядросының серпу энергиясын бағалап көрейік. Ядроның массасы 57 массалық атом бірлігі болса, және мезуалық ауысудың энергиясы E0 ол 14,14 килоэлектрон вольт, оны біз джоульге айналдырамыз. Соның нәтижесінде R-ді есептеген кезде ол шамамен 2,10 минус 3-ші дәреже электрон вольт, яғни мына жерде сол көрсетілген. Мынау табиғи ені, мынау жаңағы R серпу энергиясы. Енді көріп отқандай, мына R мына табиғи енінен үлкен болғандықтан мына жерде мына сызық ол деген кәдімгі жаңағы үлестірім сызығы деп көрсетілмейді, тек қана жіңішке сызық болып көрінеді. Мынау да сол дәл сондай жіңішке болып тұр. Айтарлықтай серпу R энергиясы мезбарлық ауысудың E0 энергиясынан анағұрлым аз. Бірақ осы серпу энергиясы шығару жұту сызықтың табиғи енінен анағұрлым артық. Мына жерде сол есептелген R бөлінген E0 ол тең болады қатынасы 1,14 көбейтіліп 10 минус 7-ші дәреже. Ал R бөлінгенге сәйкесінше ол есептеген кезде 4,15 дәреже. Яғни ол 400 мың есе үлкен табиғи енінен. Енді ядролардың өздерінің атомдармен бірге жылу әсеріне қозғалатынын қарастырайық. Мына жерде қозғалып тұрған ядро массасы M және энергиясы E0 болып тұр, қозғалып тұр. Және ол гамма квант шығарған кезде оның импульсі қандай болатынын және оның энергиясы қандай болатынын бағалап көрейік. Гамма квантты шығаруға дейінгі ядроның бастапқы импульсі P деп есептесек, онда энергия мен импульс сақталу заңдары орындалу керек. Сонда E0 қосу P квадрат бөлінген EM тең болады P минус P гамма квадрат бөлінген EM қосу E квадрат, E гамма. Жылу әсерінен ядро қозғалатын болса, гамма кванттың энергиясы E гамма шамамен E0-ге тең деп есептейміз. Оны анықтау болады. E гамма тең болады. Несі амалдар өзгертіп жасаған кезде біз нәтижесінде E0 минус R қосу V гамма көбейтілген E0 бөлінген C. Мұнда V гамма деп тұрғаныз ядроның жылу қозғалысы, V жылдамдығының гамма квант ұшып шыққан бағытына проекциясы. Егер жүйе жылулық тепе теңдікте болса, онда белгіленген бағытқа қарастырылған жағдайда гамма квант ұшып шығу бағыты ядроның қозғалыс жылдамдығының проекциясы Максвелл үлестірумен сипатталынады. Яғни мына функциямен F V гамма тең болады константа бір шама, тұрақты шама, көбейтілген E минус M V гамма квадрат бөлінген 2 КБТ. 27-ші формуладағы E гамма және V гамма шамалар арасындағы сызықты байланысты ескере отырып, алдыңғы үлестірімді бойынша былайша жазуға болады. V F V гамма тең болады, нәтижесінде константа көбейтілген E минус E гамма минус E0 қосу R бөлінген D квадрат. Гамма квант энергиясы E0 минус R шамаға тең болғанда үлестірім функциясының максимум болады. Және оның ені үлестірімнің интеграл D енімен анықталады. D ол 2 түбір астына КБТ көбейтілген ТР. Сонымен атомдар мен оларға тән болатын ядролардың жылу қозғалыс әсерінен шығару мен жұту сызықтары D гетау анағұрлым үлкен болғанда шамамен D бөлінген гетау есе кеңейеді. Сол кезде осы сызықтардың әрқайсының амплитудасы D бөлінген гетау есе азаяды. Сондықтан 21-ші формуламен анықталатын резонанс жұтылудың қимасы сигма эффектив эффектив сызықта толығымен бір біріне сәйкес болғанда мезбаулық тәжірибелеріндегі 23-ші қимадан шамамен D бөлінген гетау есе аз болады.
мысалы 57-ші темір ядролы үшін КБ деп тұрған ол деген Больцман тұрақсы, температура 300 Кельвин алатын болсақ, онда D ол есептеген кезде 1.4 көбейтілген 10^-2 дәрежелі электрон вольт, ал 4 Кельвин температурада D шамасы ол 1.6 көбейтілген 10^-3 дәрежелі электрон вольт. Сонда мыналарды ескере отырып, 4 Кельвин температурада шығару сызығы мынандай түрінде болады, жұтылу сызығы мынандай түрінде болады. Көріп отқанда мына жерде сызықтардың үлестірімдердің ені бар, себебі олардың ені шамаға байланысты, және де көріп отқандай R және D ол шамалас. Сондықтан мына жерде біз көріп отқандай мына сызықтардың ені бар. Оны көруге болады, байқауға болады. Температура көтерілгенде осы үлестірімдер кеңейеді. Соның нәтижесінде шығару мен жұту сызықтары қиылысады. 1952 жылы осы тәсілді Малфорс алғашқы рет қолданды. Гамма кванттар сәулелерін шығаратын көзді қыздырып, ол гидрогерум 198-ші ядроларында 411 килоэлектрон вольт энергиялы гамма кванттардың резонанс шашырауын байқаған. Яғни, ол қыздырған кезде, мына жерде қиылысу ауданы өседі, сонда ол мына несін резонансты резонанс болатын көрсеткен. Жұтқышқа қарағанда гамма кванттар көзі үлкен жылдамдықпен қозғалған кезде сызықтың доплер ығысу нәтижесінде шығару мен жұту сызықтан қиылыс ауданы өсуі мүмкін. Бұл екінші тәсіл. Мұндай әдісті 1951 жылы Филипп Бартон Мун алғашқы рет осы әдіспен гамма квант резонансты байқаған. 57-ші темір ядролар үшін сәулелер шығаратын көздің жылдамдығы мынадай болу тиіс. Яғни жылдамдығы, егер мына мұның несін тәжірибесін алатын болсақ, онда қандай жылдамдықпен гамма кванттар көз қозғалу керек? Есептеген кезде ол шамамен 80 метр секундпен қозғалу керек. Жоғарыда айтылған резонансты байқау әдістерін қолдану жоғары температура және үлкен жылдамдықты алу қиындықтар тудырады. Және серпуге жұмсалатын гамма квант энергиясын шығынын орнын тек қана жартылай толтырады. Енді көріп отқанда осы бүгінгі тақырып бойынша біздерде 5 әдебиет қолдандық. Соңында жерде көрсетілген 4 әдебиет, электронның библиотекада бар біздің. Еде бір әдебиет ол кітапша түрінде, қағаз түрінде кітапханада. Және де студенттерге қойылатын сұрақтар, біріншісі, гамма кванттың резонанс флуоресценциясы қандай жағдайда пайда болады. Екіншісі, резонанс жұтылудың шашырауының қимасының қандай мағынасы бар. Үшінші сұрақ, неге еркін тыныштықта қалпында тұрған ядро мен гамма кванты шығару процесін қарастырғанда жұту және шығару сызықтары жіңішке болып көрсетілген. Төртіншісі сұрақ, неліктен гамма кванттың жұту және шығару сызықтары арасында 2 R болып тұр. Бесіншісі, қай себептен еркін қозғалатын ядролар мен гамма кванттарды шығару және жұту процесіндегі сызықтардың қиылысы ауданын арттыру тәсілдері кеңінен таралмады. Осындай сұрақтар.